Жалғастырамыз, былтыр елімізде мал терісінің 81% өңделмей қалған. Бірақ Қазақстанда тері өңдейтін 9 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Жалпы тері мен жүнді өңдеу өзекті мәселе. Былтырғы жылға дейін бұл іс индустрия және инфрақұрылымдық министрлігінің еншісінде болатын. Қазір ауыл шаруашылығы министрлігіне жүктелді. Одан оң өзгеріс бар ма? Азамат Бейбітұлы тарқатады. Жыл сайын ірі қара терісінің 20% болса да кәдеге асып жатыр. Ал ұсақ малдың терісі тіпті өңделмейді. Сапа төмен, сұраныс жоқ. Жүн өңдеу мәселесі де осыған ұқсас. Бір қазіргі таңда 3 ірі инвестициялық жоба теріден желатин жасайтын жобалар іске асырылып жатыр. Ол 12 мың тонна желатин шығаруға, қуаттылығы шығаруға 3 завод соғылуы жоспарланып отыр. Негізі біздің терінің проблемасы Қазақстанда ол теріні бұлғарып жасауға сапасы өте төмен. Жаңағы сона шағады, тікенектер кіріп кетеді, сол себептен теріні біз желатин жасауға өндейін деп отыр. Ал депутат Зәкіржан Кузиев қант өндірісі бойынша әзірленген бағдарлама дұрыс жүзеге асып жатқан жоқ деп сынады. Ол қант үшін қызылшаға қып-қызыл ақшаны шаша бермеу керек дейді. Бидайда 45% қант, жүгерде 75% қант, а болмаса қызылшада бар жоғы 10% қант. Сол уақытта біз нені дамыту керек? 2022-2026 жылғы үшін біз үкіметтен қант қызылшаға 295 миллиард теңге шығарамыз. Бірақ министрліктің айтуынша, биыл қант қызылшасының егіс алаңдары 64%-ға ұлғайып, 19 мың гектарға жеткен. Сондай-ақ қызылша өсіруге арналған техникаға инвестициялық субсидиялар нормативі 2 есеге дейін артты. Қазақстан биыл ішкі сұранысты толық қамтамасыз етіп отыр. Азамат Бейбітұлы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.